Семей орманы табиғи орман резервата аумағына аэровизуалды тексеру жүргізілді. Елді мекендерге өрттен келер қауіп жоқ. Қазір жалын ошағына жақын орналасқан ауылдарға қызыл жалын жетпеу үшін мамандар барлық күшті жұмылдырып жатыр. Тілсіз жауды тоқтатуға қазір 1900-дан астам адам, 360-қа жуық бірлік техника жұмылдырылған. Қазгидромет болжамы бойынша алдағы 3 тәулікте екпіні секундына 28 метрге дейін жел күтіледі. Қазір өрт сөндіру жұмыстарына өңірдегі волонтерлер өз үлесін қосып жатыр. Еріктілер мен қала тұрғындары соңғы күндері 72 миллион теңгеге гуманитарлық көмек жасаған. Жұмыс әлі де жалғасып жатыр.